Биылғы жылдың алғашқы күнінен бастап Қазақстанда зейнетақы мен жәрдемақылардың барлық түрінің мөлшері өсті. Атап айтқанда, бұл өзгеріс зейнетақы мен жәрдемақы алатын 4,4 миллион адамға оң әсерін тигізеді. Осы мақсатта республикалық бюджеттен 4,6 триллион теңге қарастырылған. Облыс бойынша зейнетақы мен жәрдемақылардың өсу деңгейі туралы Лұқпан Елеудің бейнематериалында. Базалық зейнетақының мөлшері ең төменгі күнкөріс деңгейінің жыл сайынғы ұлғаюы ескеріліп отыр. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, оның ең төменгі мөлшері ең төменгі күнкөріс деңгейінің 54%-дан 60%-ға дейін ұлғаюына байланысты артты. Осы орайда бюджеттен төленетін зейнетақы төлемдерінің ең төменгі мөлшері 68,2 мың теңгеден 77,4 мың теңгеге дейін өсті. Қазақстан Республикасында кейбір заңнамалық актілерге өзгеріс енгізу туралы заңына сәйкес жастар саясаты бойынша және әлеуметтік қорғау мәселелері бойынша зейнетақы мен қамсыздандыру туралы заңға өзгеріс енгізіліп 1 қаңтардан бастап зейнетақы тағайындауға есептелетін табыстың мөлшері 46 есептік көрсеткіштен 55 айлық есептік көрсеткішке дейін көтерілді. Сол себепті 1 қаңтардан бастап есепте ең жоғарғы есептелетін айлық табыстың мөлшері 189,500 теңге болып қабылданды, есептелді. Республикалық бюджеттен жұмыс істемейтін ата-аналарға бала күтімі бойынша жәрдемақы беріледі. Оның мөлшері айлық есептік көрсеткіштің өсуін ескере отырып, биылдан бастап 8,5%-ға өсті. Мүгедектігі бар балаларды қолдау үшін елімізде кәмелетке толғанға дейін арнаулы мемлекеттік жәрдемақы төлеу де қарастырылған. Жәрдемақылар енді сонымен қатар жаңағы бала күтіміне байланысты 1 жасқа дейінгі жәрдемақылардың мөлшері 1 жастарымға дейін ұлғайтылды. Жаңағы аталған заңға сәйкес ол жәрдемақылардың мөлшерін ұлғайту жаңа автоматты түрде жүргізілді. Оған ешқандай азаматтардан қосымша құжат та келу және ешқандай мемлекеттік органдарға барудың қажеті жоқ, барлығы автоматты түрде жүргізілді. Жаңа жылдан бастап көп балалы отбасыларға арналған жәрдемақы мөлшері айлық есептік көрсеткіштің ұлғаюын ескере отырып өсті. Мәселен, 4 баласы бар отбасыларға ай сайын 55,304 теңге, 6 баласы барларға 82,973 теңге, 8 және одан да көп баласы бар отбасылардың әр баласына 13,800 теңгеден беріледі. Лұқпан Елеу, Рүстем Ишжанов, Саид Самиғолла, Ақжайық телеарнасы.